біздің министрлік елбасының белгілеген 100 қадам ұлттық жоспарына сәйкес бірнеше бағыттарда жұмыс істеп келе жатырмыз. Ең бірінші әрине ол жаңа еңбек кодексі, өздеріңізге белгілі. Біз 2014-15 жылдары әлеуметтік әріптестерімен бірге өте үлкен жұмыс атқарып, еңбек кодексінің жаңа жобасын даярлаған болатынбыз. 2015 жылдың соңында еңбек кодексі қабылданып, 2016 жылдың 1 қаңтарынан бастап қолданысқа енді.